Граффити, брейк-данс, скейтборд және самокат. Күні кеше осы спорт түрлерін жанына сергеткен Елорда жастарының фестивалі өтті. Араға 10 жыл салып қайта қолға алынған фестиваль «Экстрим толқыны» деп аталады. Ашық аспан астында өткен шара көше субмәдениетін насихаттайды. Бүгін Нұр-Сұлтан қаласында «Волна экстрим» атты фестивалі өтуде. Біздің мақсатымыз жастар арасында осы спорт түрін дамыту, қолдау жастарды. Және де қатысушыларға айтарымыз сәттілік. Алаңда 100-ден аса әуесқой спортшы жиналған. Оның тең жартысы экстремалды спортқа қызығушылар екен. Олар мануал бокс, гранд бокс, квотербайп толқыны қойылған алаңда өнер көрсетіп, шеберліктермен бөлісті. Экстремалды спортта әрбір қатысушы үшін қауіпсіздік маңызды. Бүгін мен фестивальді көруге келдім. Кейін мен де өскен соң дәл осындай фестивальдарға қатысамын. Скейтборд, самокат, олар спортқа пайдалы. Қазір мен жасым 8-де, 5 жасымнан бастап айдауды үйрендім. Фестивальде жастар скейтбордта сырғанаушылардың түрлі трюктарын тамашаласа, ал кішкентай балақайлар толқында алаңда велосипед теуіп жарысты. Бұл жерде велошабандоздарда жиналған екен, бірақ сәл өзгеше. Яғни VMX деп аталатын велосипедті тізгіндеуші түрлі шабандоздар жиналған. Ендеше, мен де тізгіндеп көрейін. Арнайы бір жастарға болмаса, мен үшін емес екен. Фестивальде өнер көрсетіп, көпшілікті таң қалдырған жастың бірі Димаш Түрісбек. 7 жасар өреннің брейк бейіне икемі зор. Оның көше бейімен айналысқанына көп болмапты. Мен брейк данспен айналысқаныма бір жыл болды. Менің ұстаздарым Әділет пен Дәулет ағаларым. Олар әлем чемпионы болған. Мен де жүлделі орындар алып жүрмін. Суреттерді түсініп біліп тұрсың ба? Ендеше өздерінен барып сұрап көрейік, мына жерде бір кәсіби жігіттер бар сияқты. Сіздің суретіңіз қандай мағына білдіреді? Мой рисунок на самом деле ничего не значит. Я придумал все на ходу, рисую, сейчас беру краску и все придумываю на ходу рисую. Нешінші рет қатысып жатырсыз осындай іс-шараға? Ну, каждый год на протяжении 5 лет. Қандай да бір орын алдыңыз ба жүлделі? Ну тут на самом деле в этом году тут нету никакого первого или призового места, а так бывает, занимал вторые и третьи места. Рахмет сізге, сәттілік. Экстрим толқыны жастар жылы аясында Елорда әкімдігімен ұйымдастырылды. Салауатты өмір салтын насихаттайтын шарада көше тағамдарының фестивалі де өтті. Сондай-ақ қала қонақтары үшін Елорданың үздік диджейлері өнер көрсетті.